Сізге бір сұрақ қояйыншы. Сіз бала шағыңызды емес, бала сезімдеріңізді сағынып көрдіңіз бе? Мен сағынып жүрмін. Қазір жасым 30-да. Бойымда жамандық та, жақсылық та жетерлік. Кейде өмірге икемделеміз деп қулық сұмдық, неше түрлі айла, көл көрсу, өтірік күлу деген нәрселерді бойымнан көп байқап қалған кезде бала кездегі шынайы сезімдерімді сағынам. Білесіз бе, кішкентай Лаура біреудің жанарынан жылтыңдаған жас көрсе, бірінші өзі жылап қоятын еді. Кішкентай Лаураны балалар ұрса, басқа балалар мазақтаса, сол балаларды басқа біреу ұрып жатса, аяп қарайтын. Ұрмаса екен деп тілейтін. Өзімен жарысқа түскен адам жеңіліп қалса, оны да аяп қарай алатын. Сондай нәзік, сондай терең сезімдер бар еді. Қазір қатайып кеткен сияқтымын. Осы бала сезімдерімді сағынып жүрген кезде Тұманбай Молдағалиевтің мына бір өлеңін оқып қалдым. Бірден сіздерге оқып беру керек деп ойладым. Мен ойлаймын, баршаңыздың бала кездегі пәк сезімдеріңізді еске түсіреді деп. 10 жылдықта 10 бала бітірерде қуаныш боп тұрдық біз бүкіл елге, үміт күтіп қараған анамыздың төгілмесе болғаны сүті жерге. Жылаталар мекенбіз мұздағанда, танып өстік тәпті өр бізді адамды. 9-ымыз өттік те емтиханнан, 10-шы дос құлады, күзге қалды. Ол сорлыға ешбір жан қарамайды, мен ішкен ас бойыма тарамайды. Өзім өтпей қалғандай емтиханнан, өзегімді өксейді қарағайға. Қиналамын қалғандай атым өліп, баратқандай бойымда отым кеміп, әлгі достың алдында кінәлідей жаутаңдаймын, жанына жақын келіп. Мелші еді ол, көздері жасаурайды, ұстаз айтқан үкімнен аса алмайды. Бүгін бізге арналған той болады, бірақ ешкім оған той жасамайды. Күрсінеді ол, кеудесін кішер қысқандай, құлаған ол, құлатқан мен дұшпандай. Қуыстандым өзімнен өзім қалып, бала жаны сезімге сенгіш қандай. Алдымыздан күтетін армандай жол, сол арманға кәнекей алданбай көр. 9-ымыз аспанға ұшып шығып, қанатына оқ тиіп қалғандай ол. Қайран бала жаным-ай, күнәдан бос, алмайтындар бар мекен сені де қош. Сәл шалқысам, көзімнің алдына кеп, жүдеп тұра қалады құлаған дос. Мұхтар Мағауиннің мынадай бір сөзі бар екен. Кейінгі буын жас қазақ Тұманбай Молдағалиевтей ұлттық поэзия деңгейін көтерген сыршыл ақын болғанын білем екен дейді.